Сәлем қыздар, сіздерді өзімнің тегін сабағымда көргеніме қуаныштымын. Бүгін сіздерменен жаздың тренд юбкасын тігеміз. Юбка по косой, екі өлшеммен іле аласыз. Бірінші өлшем біз беліміздің өлшемін аламыз. Мысалы, менің белімнің өлшемі 72 сантиметр болып тұр. Мысалы, манекендікі 66, ал сіз өз өлшеміңізді алатын боласыздар. Келесі екінші өлшем, ол біз бөксенің өлшемін аламыз. Бөксенің ең үлкен точкасынан аламыз. Мына жақта, чтобы сізде мына сантиметр кейін кезде былай бос алынып салыну керек. Кейбір қыздардың нелері сан жағы үлкен болуы мүмкін. Сондықтан сан жақтан былай свободно өту керек. Сол себепті менің мысалы бөксемнің өлшемі 102, манекендікі мысалы 88, ал сіз өз өлшеміңізді алатын боласыздар. Және де осылай бос өту керек. Енді юбканың ұзындығын қалай біз есептейміз? Яғни сіз беліңіздің өлшеміңіз алған жерден ұзындықты аласыздар. Әр қыз әр түрлі өлшем алуы мүмкін. Мүмкін дегеден, мүмкін деден төмен. Біз болсақ 100 немесе 98 сантиметр аламыз өзімізге.